Ассаламағалейкум. Бүгін жетінші сабақ. Жетінші сабағымыздың тақырыбы шектеулер мен қорқыныштардан арылу, өз-өзіне бағалау және де теріс ойлаудан арылу деп аталады. Сабақтың мақсаты бұл сабақта біз өзімізді шектейтін негативті ойлардан және де қорқыныштардан қалай арылуға болатынын үйренеміз. Өзімізге сенімділікті арттыру және де өз-өзімізді жақсартудың жолдарын қарастыратын боламыз. Бүгін не өтеміз? Өз-өзіңізді бағалау және оның маңызы, теріс ойлаулардан қалай арылуға болады және де қорқыныштарды жеңу стратегиясы деп аталады. Бұл сабақта өз-өзімізге деген сенімділікті арттыру және де өз-өзімізді шектейтін негативті ойлардан, қорқыныштардан қалай арылуға болатынын үйренеміз. Осы мақсаттарға жету үшін негізгі тақырыптарды қарастырамыз. Өз-өзіңізді бағалау, теріс ойлардан арылу, қорқыныштарды жеңу. Өз-өзіңізді бағалау деген ол не нәрсе? Ойлап көріңіздерші, достар. Өз-өздеріңізге сұрақ қойып, мен шынымен де өз-өзімді бағалаймын ба, әлде өз-өзімді құнсыздандырам ба деген сияқты. Осы негізгі тұлғалық даму кезінде бұл өте маңызды бір істердің бірі. Жалпы өз-өзімізге дұрыс сұрақты қоя білу, ол ең бірінші сіздердің бір осы курсқа келгендегі мақсаттарыңыз, жұмыстарыңыз болсын. Өз-өзімізді бағалау деген бұл өзіміздің құндылықтарымызды, жетістіктерімізді және мүмкіншіліктерімізді тани білу. Сіз білу керексіз өзіңіздің кім екеніңізді, қандай мүмкіншіліктеріңіздің бар екенін. Ол өздеріңізге деген сенімділікті нығайтады. Және де өз-өздеріңізге өсуге ықпал етеді. Егер де сіздер өз-өздеріңізді құнсыздандырып, шынымен де мен оған лайықты емеспін, ол менің қолымнан жасау мүмкін емес, ол тек қана байлардың қолынан келеді, деген сияқты өз-өзіңізді құнсыздандыра беретін болсаңыз, жақсы ойла деп айтады ғой өзіміздің қазақ атамызда. Біз тек қана жақсы нәрсені ойлау арқылы, психологияның тілінде ментальный өзіміздің энергиямызды дамыту арқылы, жақсы ойлау арқылы ғана біз влиять етіп, өзіміз соған өзгерте аламыз. Жақсы нәрсе ойламасаңыздар, ол жаман нәрсе негізі. Жаман нәрсені ойлай беру, үнемі бір нәрсені шұқылай беру деген нәрсе. Теріс ойлаулардан қалай біз арылуға болады? Теріс ойлау дегеніміз не жалпы? Теріс ойлау дегеніміз өз-өзімізге деген сенімділікті және өмірден ләззат алу қабілетімізді төмендетіп жібереді екен. Сіз сезбей қаласыз, терезеге қарайсыз, жаңбыр жауып тұр. Вроде самал жел соғып тұр, керемет, да? Бірақ сіз терезеге қарап тұрып, өмір неткен қиын еді, қандай жаман еді деген сияқты. Біз солай Алла тағаланың берген нығметтерінің өзін көре алмай қалады екенбіз де, сондай бір Алла тағаланың алдында шүкіршілігіміз жоқ болып кетеді екен. Алла тағаланың алдында нығметті көре алмай, шүкіршілікті көре алмай қалған кезде миымызға мусорлар толы болады. Мусор дегеніміз жаман ойлар. Осы теріс ойлардан арылу үшін ең бірінші біз себептерін түсіну керекпіз. Себептері көбінесе біздің түп санамызда жатады екен. Мына бейсанада емес. Бейсанамыз осознанно ойланып тұр, бірақ көбінесе түп санада. Неліктен бұл ойлар менде пайда болды деген сияқты сұрақты өз-өзімізге қоюымыз керекпіз. Олардың артындағы себептерін анықтау өте маңызды негізі. Ойлау әдістерін өзгертуге тырысуымыз керекпіз. Анықтағаннан кейін оны көбінесе біз қағазға аламыз да, мынандай блокнотты аламыз, ручканы аламыз да жазамыз. Бұл негізі өте бір керемет дүние. Өте көп жазамыз, ішімізден шығарамыз ананы. Өзімізге сұрақ қойған сайын сұрақ туындай береді. Сұрақ қойған сайын сұрақ туындай береді. Өз-өзімізге неге деп 5 рет сұрақ қойған кезде сіз анау түп санадағы өзінің бір жаңағы себептерін түсінуіңіз мүмкін. Және де ойлау әдісін түсініп алғаннан кейін ойлау әдісін өзгертуге тырысуымыз керекпіз. Теріс ойларды 10 ойлармен ауыстыруға тырысу керекпіз. Жәнегі пример, терезеге қарап тұрсыз, Аллаға шүкір деп айтасыз. Алла тағала мені бүгін тірі болып оянғанымның өзіне шүкіршілік. Алла тағала
мен қазір келіп дәл осы жерде сіздердің алдыларыңызда сабақ беріп отырғаныма Аллаға шүкіршілік. Дәл осылай қандай жағдайда болсаңыз да, қай жерде болсаңыз да, өзіңізге деген бір жан жағыңыздағы дүниенің бәріне Алла тағаладан шүкіршілік айтыңыздар. Теріс ойларыңызды жақсы ойлармен араластырғаннан кейін бұл әдісті үйрену уақыт пен тәжірибені талап етеді негізі. Бір ақырындап көресіз, дұға жасайсыз да, өзгертуге тырысқаннан кейін барып, жәнеге бұл өзіңізге деген сенімділікті, жалпы өмір сүру сапасын арттыруға мүмкіншілік береді. Тағы да бір сатысы қорқынышты жеңу. Неге біз өзгермейміз? Біле тұра неге өзгермейміз? Негізі на самом деле ар жағында үлкен мынандай болып қорқыныш жатады екен де. Сол қорқыныштар көбінесе біздің өсуімізге, біз өзіміздің бойымызда бар қабілетімізді, өзіміздің бойымызда бар мүмкіншіліктерді бағалауды мүлдем тежеп тастайды екен. Осы бір мүмкіншіліктерді көре алу үшін біздің барша өзіміздің қабілеттерімізді зерттеп, өзімізге дұрыс сұрақ қоя білу керекпіз. Мен сіздерге айтайын, өз-өздеріңізге мойындаңыздар. Біз мойындамай, қабылдамай, сол қателіктерді, сол біз басымызға түскен ауырлықтарды, сол біздің жіберіп алған қателіктерімізді, тәкаппарлығымызды, жаман екенімізді, бәлкім жақсы екенімізді, то есть қандай бір басымызға іс түсті, соны бәрін біз мойындай алуымыз керекпіз. Өз-өзімізге шынайы түрде. Білесіздер ме? Алла тағала ауызбиллахты бар ғой, то есть шайтанды. Мен деп айтқаны үшін, тәкаппарлығы үшін жәннаттан қуылған. Енді сіздер ойлаңыздар. Егер де сіздер мойындамасаңыздар, өз қорқыныштарыңызды өздеріңіз мойындамасаңыздар, онда сіздерде ештеңе шықпайды. Сол кезде ғана сіздер өздеріңіздің қазіргі тұрған А нүктелеріңізді ажыратасыздар. А нүктемізді біздің ажыратып алу. Өзіміздің қайдан келгенімізді, не үшін келгенімізді, және де қайда кететімізді. Осы үш сұраққа біз дұрыс жауап беруіміз керек. Сол кезде ғана өмірдің мәні, өмірдің нақты бұл әлемге келген сіздің нақты өмірдегі миссиямыз шығады. Оларды жасырын ұстамау арқылы бойымызда сіз олармен күресуге дайын боласыз. Және де қадамдық әрекет етуіміз керекпіз. Мойындағаннан кейін әрекет жасауымыз керекпіз. Қорқыныштарымызбен күресу, ол кішкентай, бірақ та нақты қадамдар жасауымыз керекпіз. Бұл сізге қорқыныштарыңызды басқаруға көмектеседі. Нақты қадамдар жасау арқылы. Тек ойлап отыра бермеңіз. Әрекетке көшіңіз, әрекетті істеңіз. Өзіңізбен бірге сөйлесу үшін сізге үй тапсырмасын береміз. Дәл қазір өзіңіздің теріс ойларыңызды анықтау керексіз. Бұлай қағазды аласыз, ручканы аласыз да жазасыз, толықтай жазасыз. Өзіңіздің теріс ойларыңызды бәрін жазып шығыңыз. Негативті ойларыңызды, басқа адамға деген жаманшылықтарыңызды бәрін жазып шығыңыз. Өзіңізге деген құрметсіздігіңізді, өзіңізді неге сыйламайсыз осы күнге дейін? Осының бәрін жазып шығыңыз. Отбасыңызды неге сыйламай жатырсыз? Неге осы күнге дейін әйеліңізбен бірге қарым-қатынасыңыз реттелмеген? Неге осы уақытқа дейін сіз ата-анаңызға бір звондамадыңыз? Қалын бір сұрамадыңыз? Неге балаларыңызбен бір сөйлеспедіңіз? Оның неге бір қызығушылығын анықтамадыңыз? Неге өз-өзіңізді осы күнге дейін құнсыздандыра бересіз? Осы сұрақтың бәрінің жауабын мен сізден күтемін. Алла тағала сіздерге берекесін берсін. Қорқыныштарымызбен жұмыс жасайық. Өзіміздің ең үлкен қорқыныштарымызды анықтайық. Және де олармен жеңу жолдарын ойластырайық.